Ассалаумағалейкумдер. Бүгін мынау Күзембаев Тәуекелдің 17-18 желтоқсанда болған сот мәжілісінен 4 мәселені бөліп, маңызды мәселені айтқым келіп отыр. Оның бірі мынау жәбірленуші Қожан Дінмұхамед жайлы. Бұл Қожан Дінмұхамед бұл іс бойынша жәбірленуші екені бізге үлкен күмән тудырып тұр. Оның себебі Күзембаев Тәуекел негізі сол жағалауда орналасқан Ер Ару мекемесінің өзбектерін видеоға түсіріп, миграция полициясын шақыртып, сол жерде шара көрдірген. Осы Ер Ару мекемесінде жұмыс істей, маған залал келді, ол өзбектер менікі деп, Қожан Дінмұхамед полицияға арыз жазған. Бірақ сотта берген жауаптарыны бізге күмән тудырды. Жауаптарының шын екені, шынайы екені. Сол себепті біз сотқа өтініш хат келтірдік. Өйткені мынау Қожаның жауаптарының сөздерінің біреуі құжаттармен дәлелденбеген. Ол өзбектердің арасында еңбек шарты жоқ. Ер Аруда жұмыс істейтін жайында құжаттары жоқ. Болмаса өзінің ИПСі мен Ер Арудың арасында келісім шартпен субподрядчик болып жұмыс істеп жатқан жайында ешқандай құжат жоқ. Соны біз күмәнданып сотқа өтініш білдіреміз, осы құжаттарды сұратуға, болмаса сот бухгалтерлік сараптама тағайындауға, осыны анықтау үшін. Олмен қатар осы Ер Ару мекемесінің директорын сотқа шақырып, жауап алуға шақырып сұрадық. Бұл өтініш хатымызға прокурор қарсы болды, себебі ол директорының бұл іске қатысы жоқ деді, құжаттарында керек жоқ деді. Соны сот қолдап, біздің өтініш хатымызды орындаған жоқ. Сосын біз өзіміз тарапымыздан адвокаттық сауал жолдадық Ер Аруға. Ер Ару мекемесінің директоры бізге берген жауабында Қожан Дінмұхамедтің өзінің мекемесінде жұмыс істемейтіндігін, Қожан Дінмұхамедтің ИПСімен ешқандай келісім шарт жасасып, екі ортада ақшалай арыз беріс жоқтығын хатымен бізге білдірді. Онымен қатар біз миграциялық полицияға жібердік. Қожан Дінмұхамедтің өзінің ИПСінің атына тіркелген өзбектер бар ма деп. Миграционный полицияда бізге жауап берді. Қожан Дінмұхамедтің атына тіркелген ешқандай өзбектер жоқ. Бұл көші-қон заңын бұзған үшін Қожан Дінмұхамед ешқандай жауапкершілікке тартылған жоқ деп. Бұл нені білдіреді? Бұл білдіреді Қожанның ешқандай бұл іске қатысы жоқ, бұл жәбірленуші емес екендігін білдіреді. Күзембаев Тәуекел тарапынан бұл кісіге ешқандай залал келмеген, зиян келмеген. Қожан Дінмұхамедті арызды өзі жазған ба, болмаса бұны мәжбүрлеп соған көндірген ба деген бізде сұрақ туындап отыр. Бұған негізде жоқ емес, оған негіз Қожан Дінмұхамедті осы сот болып жатқан кезде полиция департаменті шақыртып, қолына талап арызды ұстатып, мынаны сотқа өткіз деген. Бұл әкеліп соны сотқа өткізген. Не үшін, не себепті, оның мақсаты не екенін сұрамастан, білместен. Ол дегеніміз бұл әлі де полицияның Қожан Дінмұхамедке ықпалы зор екенін көрсетіп тұр. Осыдан кейін біз Қожан Дінмұхамедтің арызы бойынша қозғалған қылмыстық істі тоқтату үшін сотқа өтініш хат бердік, бірақ сот тарапынан ол қолдау таппады. Біз осы Ер Ару мекемесінің директорын куә ретінде шақырып жауап алайық деген кезде прокурорымызға қарсы болып еді. Енді мынандай мәліметтер анықталғаннан кейін ол кісі сотқа өз өтініш хат берді, осы Ер Ару мекемесінің директорын куә ретінде шақырып жауап алайық деп. Бірақ өкініштісі сот оғанда оны да қанағаттандырудан бас тартты. Екінші мәселе бұл жәбірленуші Ерназаров жайында. Бұл Ерназаровта Дінмұхамед Қожан сияқты айтқан сөздерін, қойған талаптарын дәлелдейтін бірде-бір құжаты жоқ. Өзбегі өзінікі емес, субподрядный организацияныкі дейді, ол бәрі менікі дейді, бірақ екі ортадағы ешқандай құжат жоқ. Одан қалды 10 миллион теңгені Қуанышбаев Алмасқа аударған сотталушы. Бұның мекемесінен емес, мелиоратор мекемесіне аударған. Ол мелиоратор мекемесі не өзім қалтамнан ақшаны төледім, ол алдында жолдас балам деді, одан кейін кеп
бұл менің қарамағымдағы мекеме деді. Бұның құрылтайшысы менмін деді. Енді осы айтқан сөздерін дәлелдейтін бірде-бір құжаттары жоқ, іске ондай құжаттар тіркелмеген. Біз енді сұраттық, алдағы уақытта да осы құжаттарды сұратамыз. Бұл құжаттарды біз сұрата бастасақ, мынау Қожан Дінмұхамедтікі сияқты бұл да жәбірленуші болып шықпауы әлі мүмкін. Одан қалды Ерназаров өзінің жауабында 2 шілде күні, 2 шілде, бұл Күзембаев Тәуекел мен Қуанышбаев Алмастың ұсталар алдында 3 күн бұрын, 8 күн бұрын әдейілеп 102-ге звондап, миграция полициясын өзімнің құрылыс нысаныма шақырдым дейді, заңсыз өзбектер жүр деп. Өз-өзіне полиция шақырып тұр. Енді бұндағы мақсаты не деген сұрақ туады? Біз ондай сұрақты да қойдық, бірақ мардымды ол сұраққа жауап берген жоқ. Бұл дегеніміз негізі провокация, шындап келген кезде. Бұл жерде бұлар полицияны шақырады, Қуанышбаев Алмас пен Күзембаев Тәуекелге Ерназаров звондайды телефонмен. Сонда Қуанышбаевтан сұрайды, мынау маған миграция полициясы кеп тұр тексеруге, сендер жібердіңдер ма деп. Сондағы мақсаты не? Бізге әлі белгісіз, ол біз оны түсінбедік, бұл өзі де түсіндіріп мардымды жауап берген жоқ. Бұл біз ойлаймыз провокация, бұл провокацияға ендігі сұрақ, бұл провокацияға полицияның қатысы бар ма? Бұндай провокациялар іс бойынша неше рет жүргізілді деген сұрақтар туындап отыр, оның әлі жауабы табылған жоқ. Алдағы уақытта оның жауабын жетіп атсақ, хабарын береміз. Ал мынау 3-ші мәселе, бұл іс бойынша куә Сұлтанбек Малика жайында. Бұл кісі Қуанышбаев Алмасқа 10 миллион ақшаны обналичить етіп апарып берген. Сөйтіп Қуанышбаевтың машинасымен Жаңа базар жақпен келіп, Тесік көпірден өтіп, Қорқыт Ата көшесімен оңға бұрылып, 2-ші көшеден Күзембаев Тәуекелдің үйіне апарып бердім дейді. Ал біз сұрақ қоймаймыз, сосын бұл Қуанышбаев Алмастың үйін білесің ба деп. Бұл кісі айтады, жоқ, мен үйін барып көрген емеспін, үйін білмеймін, қаяқта тұратынын білмеймін дейді. Ол сұрақты қойған себебіміз, Қорқыт Ата мен Тесік көпірден өтіп 2-ші көшеден бұрылса, ол жақта Қуанышбаев Алмас тұрады. Сол бұл Қуанышбаев Алмастың үйіне баруы мүмкін, Тәуекелдің үйі емес. Өйткені Тәуекелдің үйі сол Қорқыт Ата мен кеп Тесік көпірден өткеннен кейін оңға емес, керісінше солға бұрылып барады. Сол себепті біз сотқа өтініш хат білдірдік. Осы Сұлтанбек Маликаның жауабын сол жерде тексерейік деп. Өйткені бұл кісі жауабында айтқан, мен барсам, ол үйді табам, көрсетем деген. Сол апарып көрсетсе, ол Қуанышбаевтың үйі болуы мүмкін, соны барып көрейік деп біз өтініш білдірдік сотқа. Сот оған қарсы болды, сол себепті біз тағы бір өтініш келтірдік. Бұл куәні қорғауыңызға алыңыз деп, заңды қорғауға алыңыз деп. Себебі бұл кісіге қысым жасалып, мына жауабын өзгертіп жібере ма деген бізде күдік болды. Сот бұл біздің өтінішімізді барып тексереміз деген кейінге қалдырды. Кейінге қалдыру себебі біз енді күдіктеніп қорқып отырып, осы Маликаның жауабының өзгеруін күтіп отыр ма, не күтіп отыр деген бізде күмәндар пайда бола бастады. Себебі бұл Тәуекелдің ақшаны алмағандығының маңызды дәлелдерінің бірі. Сондықтан осыны өзгертіп жібере ма деп біз қорқып отырмыз, шындап келгенде. 4-ші мәселе, бұл сотталушы Қуанышбаев тарапының мынау сот процесінде өз-өзін қорғамай, өз-өзіне қорғауға әрекет етпей, ештеңеден қорықпай отырғандары. Күдігім бұл жерде, бұл кісілердің неге бұлай отырғанына, бірінші күдігім бұл кісілердің прокуратурамен келісімге келген ба деген күдік бар. Келісімге келу дегеніміз, бұл Қуанышбаев, мен Күзембаевты, Күзембаевқа қарсы жауап берем, оны соттауға көмектесем, ал прокуратура тарапы жазасын жеңілдетеді, жазасын босатам деп, сондай келісім болуы мүмкін деп мен күдіктеніп отырмын. Оған негізде жоқ емес, оған негіз Қуанышбаевтың бостандықта жүргені, Күзембаев қамалып жатқан кезде,
жәбірленушілер ақшаны осы Қуанышбаев сұрады, Қуанышбаевқа бердік дегеннің өзінде бұл бостандықта жүр. Осы мәселе мені қатты мазалайды. Бұл Қуанышбаевтың прокуратурамен келісім жасағанына менде тағы да бір негіз бар, осылай болды деп ойлауға. Бірақ оны мен бір белгілі себептермен қазір ашып айта алмай отырмын. Уақыты келеді, сол кезде ашып жеткіземін сіздерге.